Амал деген бір адамның тағдырын шешіп тұрған оңай емес. Үлкен аманат қой, аманат. Құдай алдындағы аманат. Бақытты бол. Еркені жеңгесі ақыл біргеміз ғой, свои деп. Ал бір қошеметтеп қояйық осы жерде бір. Құтты болсын, бақытты бол, бағың ашылсын, Еркеша. Екінші құлаққа тағатын кезде тағы бір қошеметтеп қояйық. Ақтөбе елінің ерке қыз едің, енді Орал елінің аппақ келіні атанды. Ерке келін бол дейсіз ғой. Әдемі. Ал құтты болғай. Құтты болсын. Ал енді. Құтты болсын. Арам-сырымдарыңызға екі жеңгесін нағайып жесеңіздер болды ғой. Міне өзінің енесі. О, екі жеңгесі ма? Күшті болып тұр міне. Ой, қандай сәт. Қандай сәт. Мектеп директорын айтып жіберді ғой. Енесі. Ал енді келіндеріңіздің маңдайынан сүюге рұқсат. Бір 5-10 минут құттықтау. Я көріңіздер, дисковать етіп сүйе беріңіздер. Мына кісі Еркешаның мамасы, екінші мамасы. Қандай сұлу, әдемі. Шашуларыңыз қайда? Шашуларыңыз шашып. Ай, бәрекелді. Жақсылық тілейік бір-бірімізге. Ай, Балам ала салайын. Еркеша моя красотка. Ал жігіттер музыкамен қошеметтеп. Ерке қызымыздың сырғасы тағылды, Құдай қаласа. Міне, үлкен Оралдың дәстүрі, салты өте ұнап тұр маған. Оралдан келген конфеттер міне. Ура! Мәссаған, Құтты болсын. Рахмет, әмин апа. Әмин. Әмин апа. Ал құтты болсын. Енді Ура, шашу. Көңілді бір ән жіберейік, құттықтау рәсімі болып жатыр. 2-3 минуттық уақыт кәне. Ал.